Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі біздің дәрісіміздің тақырыбы, яғни орындаушы құрылғылар, мехатрондық қозғалыс модульдері. Біздің бүгінгі дәрісіміздің яғни тақырыптық жоспарына тоқталатын болсақ, ол орындаушы құрылғылар және пневматикалық қозғалыс модельдері, қозғалыс модельдері туралы сөз қозғайтын боламыз. Робототехникалық жүйелердегі орындаушы құрылғылар қажетті механикалық қозғалысты алу үшін арналған. Төменде робототехникалық жүйелердің модельдерін ұсынған орындаушы құрылғылар қарастырылған. Ол басқару құрылғысынан және орындаушы деңгейге жататын ақпаратты өлшеу құрылғысынан, механикалық энергияны беретін қорек көзінен және қосымша механикалық құрылғылар түріндегі жалғастырғыш, тежегіш, белдіз механизмнен тұрады. Айтылған орындаушы құрылғы, яғни қозғалыс модулі деп аталады. Осылардың барлығы мен жаңа айтып кеткен ақпаратты өлшеу құрылғысы, ол АУқ, яғни қысқартуы, механикалық энергияны беретін қорек көзі, яғни Д әрпімен, және де қосымша механикалық құрылғылар түріндегі жалғастырғыш, яғни муфты, тежегіш, ол Т әрпімен, яғни беріс механизмі, БМ әрпімен, осының барлығы белгіленеді, және де ол экранда 10-1 сурет, яғни қозғалыс моделінің құрылымы бойынша суретте көрсетілген. Қозғалыс механизмі құрылымымен робототехникалық жүйелердің құрамында да әртүрлі машина да өздігінше техникалық құрылғы ретінде және қолданылуы мүмкін. Ескерте кететін бір жай, әдебиеттерде кездесетін әртүрлі терминологиялық түсініктерге байланысты басқарушы және орындаушы жетектер, яғни айта кететін болсақ, серво жетектер, серво механизмдер, осылардың барлығы басқарылатын жетектердің бәрі қозғалыс механизмге сәйкес сипаттамалары бар. Сондықтан қозғалыс механизмге жатқызуға болады. Қозғалыс механизмі, яғни робототехникалық жүйелердің базалық функционалдық элементі болып табылады. Ол робототехникалық жүйелердің барлық қасиеттері мен мүмкіндіктерін анықтайды. Әрине, қоғамның және байланыстың жоғарғы даму кезеңінде жоғарғы технология элементі болғандықтан робототехникалық жүйелер және қозғалыс механизмге әртүрлі көрсеткіштері бар жоғарғы талаптар қойылады. Тәжірибеде көптеген белгілермен ерекшеленетін арнаулы әртүрлі қозғалыс механизмі кездеседі. Негізгі ерекше белгісі механикалық энергияны түрлендіретін қорек көзі болып табылады. Осы белгілері бойынша қозғалыс механизмі пневматикалық, электрогидравликалық және электрлік болып бөлінеді. Кейбір робототехникалық жүйе құрамына әртүрлі белгілері бар қозғалыс механизмдері кіреді. Пневматикалық қозғалыс механизмі. Пневматикалық қозғалыс механизмі де механикалық энергияны түрлендіру көзі ретінде сызықты және айнымалы қозғалысты пневмоқозғалтқыштар болып табылады. Қозғалыс механизмінің пайдалану аймағы өнеркәсіптік робототехника, дәлдігі жоғарғы емес жетектерде, екі қалыпты механизм жетектерінде, яғни қақпақ, ұстағыш және қарапайым өндірістік автоматтар, осыларды жатқызуымызға болады. Механикалық қозғалысты тікелей орындау үшін пневматикалық қозғалыс механизмі құрамына бір жақты және екі жақты қозғалыс пневмоқозғалтқыштары, толық бұрмалайтын пневмоқозғалтқыштар, пневмомоторлар, мембраналық камералар және тағы басқаларды жатқызуымызға болады. Қозғалтқыштарды басқару және жұмыс жасату үшін қосымша құрылғылар кіреді. Олар үлестіруші аспап, әртүрлі пневмоқақпақтар,
пневмо дроссельдер, қысымды айналдырғыш және түзетуші, ауаны дайындау аспабы және тағы басқаларды жатқызуымызға болады. Пневматикалық қозғаушы механизм, яғни басқару үшін микропроцессорлық басқару моделі және ағымды автоматқа негізделген басқарушы жүйесінен қолдануға болады. Ол онда екінші суретте, яғни көрсетілген біздің алдымызда. Енді онда екінші суретте көрсетілген пневматикалық қозғаушы механизмдердің жұмыс принципі көрсетілген. Осы пневмоцилиндрлердің сояуыш күйі, яғни потенциометрмен өлшенеді. Оның сигналы қорек көзінен қоректенеді. Мысалы, сервокүшейткіштерге түседі. Сервокүшейткіш сигналдарды пневмоцилиндрлерге, яғни ауаның келуін басқаратын серво үлестіруіштерге береді. Сіздердің алдарыңызда 10-2 суретте пневматикалық қозғаушы механизм көрсетілген. Яғни мына жерде айтылып кеткен сервокүшейткіштер, яғни потенциометр, тоқ, осылардың барлығы көрсетілген. Пневматикалық қозғалыс механизмінің негізгі ерекшеліктері: оның жылдамдығында, шығысында күшті басқару мүмкіншілігі, қосымша механикалық бірлестігін талап еткізбейтін қарапайым құрылғысының болуы, пайдалану қарапайымдылығы, от және жарылу қауіпсіздігі, ағымдағы автоматиканы қолдану мүмкіндігі, осылардың барлығы пневматикалық қозғалыс механизмінің негізгі ерекшелігіне жатады. Алайда пневматикалық қозғалыс механизмдері қолдану шектейтін себептері бар. Пневматикалық қозғалыс механизмінің мәнді кемшіліктері де бар. Солардың маңызды ауаның қысылуын берілетін дәлдікпен орын анықтау және қозғалысын алу мүмкін емес. Және де пневматикалық қозғалыс механизмінде шығысындағы шығыс қуаты төмен, себебі жұмыс қысымы төмен және ол қозғалыс, мысалға, байласалдылығы, яғни плавность қамтамасыз ету алмаған жағдайда ауаны дайындау құрылғысын талап етеді. Алайда болашақта пневматикалық қозғалыс механизмін қолдану аймағын кеңейту үшін пневмоавтоматика элементтері мен құрылғылары жасалуы мүмкін. Сіздің алдарыңызға бақылау сұрақтары көрсетілген, ондай қозғалыс модулінің құрылымы келтіріңіз дейді. Пневматикалық қозғалыс модулі қалай орналасатындығын келтіріңіз, орындаушы құрылғылар не үшін арналғандығын айтыңыз және пневматикалық қозғалыс модулінің негізгі артықшылықтарын атаңыз, пневматикалық қозғалыс модулінің негізгі кемшіліктерін атаңыз деген бақылау сұрақтары берілген. Бүгінгі біздің дәрісіміз аяқталды. Тыңдағандарыңызға рахмет.